Құрметті президенттерді, мен есімім Дидар. Біз волонтерлар, еңкейген баладан қартайған қарияға дейін халыққа көмектесіп жатырмыз. Біздің арамызда тек қала жастары ғана емес, сонымен қатар ауыл аудандардан жиналған жастары жетерлік. Біз уақыт талғамай таң атқаннан кеш батқанға дейін халыққа үгіт-насихат жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Эвакуация, қапты құммен толтыру, дамба құру, бөгет құру сынды көптеген жұмыстармен айналысып жатырмыз. Жалпы осындай уақытта жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді ғой. Осындай уақытта бірігу, ерікті болу барша азаматтардың парызы деп есептеймін. Біздің күшіміз бірлікте. Еріктілерге ризашылығымды білдіремін. Президент ретінде, азамат ретінде еріктілерді қолдаймын әрқашан да. Я поддерживаю волонтеров, объявил 2020 год годом волонтеров. И не только как президент, но и как гражданин. И еще до того, когда я приступил к выполнению своих обязанностей в качестве президента, я поддерживал волонтеров, будучи сотрудником Организации Объединенных Наций, потому что это же глобальное движение. Поэтому я желаю вам успехов.